Жалпы мына региондардағы, облыстардағы Дін істер басқармаларының басшыларын қостық, пікір алмасты, олардың түйткілді мәселелер қарастырылды, өзара тәжірибе алмасты бір басқарма мен екінші басқарма. Сонымен қатар олардың мына күнделікті айтыла бермейтін немесе жазбаша жете алмайтын мәселелері де мына пікір алмасу кезінде көрінді. Өте өзекті тақырыптарды қамтыды деп есептейміз. Өзімізге керекті барлық мағлұматты алдық, көптеген кейстер талқыланды, іс тәжірибелі тәжірибе алмасулар өткізілді. Еліміздің әр өңірінен жиналған әріптестермен осы дөңгелек үстелде бас қосып, Қазақстанда негізгі діни саладағы өзекті проблемалық мәселелерді көтеріп, соның шешім жолдарын ұсынған болатынбыз.